Қайырлы күн, құрметті Қазспорт телеарнасының көрермендері және барша волейбол сүйер қауым. Бұл әйелдер командалары арасындағы ойындары Петропавл қаласынан тікелей көрсетілім. Ал дәл қазір бүгін кездесетін командалар Берел және Айғаракөз командасы. Сонымен Қуаныш спорт кешені. Ал екі команданың қыздарының дәл қазір дайындық барысы залдағы. Топ-тойынға қосатын Айғаракөз командасы бірінші партияны осылай бастайды. Мария Гардер үлкен назарларыңызда. Пас шығарушы, бойы 1.79, 23 жастағы ойыншы. Алда басырған доп әзірге. Шабылдап көрген еді Айғаракөз командасы Жанель Қоңырова, бірақ сәтсіз аяқталып отыр. Есеп 1-0. Сакрадзе. Никонова стреляет и нет, пока что не завершена у нас партия. Мобаракзянова под заднюю. Здесь не было касания блока, не было касания площадки. Челлендж возьмут? Возьмут. Пока что нужно оставаться на площадке. Это видеоповтор. Рановато уходят игроки команды Берель. Мобаракзянова искала, наверное, руки блокирующих, но там уж точно никого он не коснулся, поэтому я думаю, сейчас Асель Губашева завершить первую партию, завершить ее со счетом. Нет, нет, нет. Здесь точно мяч не попал. Да, все верно. Завершаем первую партию со счетом 25-20. Команда Берель одерживает победу. Ждем вторую партию. Я сонымен Чирович мінекі алғаш болып топ тойынға осады. Екінші партияны осылайша бастайды. Шабуылға көштәу дегенен ақ Мобаракзянова мінекі соққы жасаған. Және есеп 1-0. Қабылдау бар. Николаева. Жайғаны өткізген, енді бұл топты қабылдау алуға дайын еді. Жойқын-жойқын. Жалпы пас шықса, соққы жасай беру керек сияқты Айғаракөз командасын дәл қазір. Чирович мінекі доптанға қосқан. Бірінші допты үлгерді. Ыңғайсыз болса да жайғаны өткізеді. Екінші доп. Шабылсыз қалып жатыр қазір Айғаракөз командасы, өйткені бұндай доптарды қабылдау әрине қиындық тудырып жатыр, бұндай соққыларды. 24-7 сет пойнт. Бұл екінші партияны өте жылдам аяқтадық деуге болатын шығар. Айғаракөз және Берел командалары арасындағы ойын. Бұл жерде Уатаева. Бота Уатаева осылайша екінші партия нүктесін қойып отыр. 25-20. Бірінші партияда 25-20 болған. Екінші партия 25-7. Мінекі осында есеппен Берел командасы жеңіске жетті. Ал біз дәл қазір ойының ең қызықты деген сәттерін.
Уатаева бірден шабулға кірсті, және Уатаеваға қарсы қойылған екі бірде блок Айқара көз командасы үшін еш көмектеспеді. Есеп 1-0. Чирович. Нұрбергенова қабылдаған. Шабулға көшті. Бірден Рахматуллина бұл жерде екінші аймақтан соққы жасаған. Рахматуллинаға қарсы болған тосқауыл. Нұрбергенова өзі қабылдаған және шабулға шыққан еді, бірақ оған қарсы болған екі бірдей блок. Берел командасы үшін бұл партияны аяқтауға мүмкіндік берді. Иә, сонымен жалпы Берел және Айқара көз командалары арасындағы үш партияға созылған ойында 3-0 есебімен 25-20, 25-7, 25-11 есебі тіркеліп, Берел командасы жеңіске жетті. Жақсы ойын, бірақ өте жылдам аяқталған ойындардың бірі болды. Ал біз ойының қазір ең қызықты деген сәттерін тамашалаймыз. Ал құрметті көрмесіздер, алыстамаңыздар бізден. Жетісу және Қуаныш арасындағы тартысты бәсекені тамашалауға